Сонымен бүгін 10, а жоқ 10 емес, бүгін 9-шы күн. YouTube тағыларға сәлем. Бізді тамашалап жатқандарға біз бүгін қазір 1:40 минут бойы бір вариантты, яғни 1210-шы вариантты нұсқаның математика сауаттылығын шығаратын боламыз. Сабақ үстінде оқушыларға сұрақ қоятын боламын. Оқушылар барлығы дайын. Бізді 20 адам тамашалап жатқан екен. Ал ендеше біз бастай берейік. Жақсы, бірінші сұрақ. Birinci sorak, Asan kolundagi 120 dana kompitlerinin 45%'ın inisine berdi. Sonda Asanda kanşa kompit kaldı dedi. Yani biz birinci bolup 120'nin 45%'ın tabu gerek. 120'nin 45%'ın tabu üçün 100'den 45'ke 120'ni köbetu gerek. 100 degenimiz öz formulada bar. Video kameralarınızı öşire berseñizdir bolat. Чтобы başkalarga kedergi jasamau üçün 0 men 0'di kıskartamız. 12'ye 45'ti көбейтіп 10'a бөлу керек. Әйтпесе 10 мен 45'ті де 5'ке қысқартуға болады. Мынау 2 болады, мынау 9 болады, 5'ке бөлгенде. Так, 2 мен 12 қысқарат, мынаған 1, мынаған 6 болады, 2'ке бөлген кезде. 6-ны 9'ға көбейтсе қанша болады? 54 болады. Так. То есть 54 дегеніміз бұлардан да жазылады. Мен дауысым естіліп тұр ма? Маған качество нашар деп тұр. 54. Яғни 120-ның 45%-ы 54 екен. Al endi 120'nin kalgan bölügü kalay tabamız 120'dan osu 54'tü ne isteyimiz azaytamız. Yani 120 azaytu 54 teng tak nağan 20 ana jağında 34 kaldı. Sonda 66 bolama? 66 kaladı. 120'dan 54 azaysak 66 boladı. Sonda 66 bizde A jawabında tur. 1 A eken kilitten tekserip koyaq. Sawattılık 1 A. Dürüs. Dürüs esepte biz. Түсінікті ма есеп? Кімге түсінікті қол көтерсін? Кімге түсініксіз қол көтерсін? Екеу, в общем, барлығы қол көтереді деген ғой қазір, иә. Ана ортада қалып кеткен адам жоқ па? Әрі түсініп, әрі түсінбей сондай болып тұрған адамдар жоқ па? Так, так, так. Жаңадан қосылып жатқандарды қосып жіберейін. Өткені бізді WhatsApp 7 группамыз бар. 7 группадан тамашалап жатыр. Так, чатқа бір қарап көрейік, не сұрақтар қойып жатқан екен. Жазған дарыңыз көрінбейді дейді. Мүлдем көрінбей жатыр ма? Қазір көреміз онда. Қазір. Экран. Использование. Енді көрініп тұр ма? Чатқа жазамыз. Көрініп тұр ма? Жақсы, бұлай істер, 120-ның 45%-ын тауып алдық, 100-ден 45-ке көбейттік. 100-ден 45-ке көбейтін кезде 54 шықты. 120-ны 0 мен 0 қысқарды, 12 мен 10 қысқарды, 6 мен 49-ды көбейтеміз, 54. 120-дан 54-ті азайтсақ, 66 қалады, сол 66 жауабы болады. Так, бізде әлі қосылып жатқандар бар. Так, сұрақ. Қол көтергендерге сұрақ қоям деген. Әлі ешкім қол көтермепті. Бар ма қол көтергендер? Әсем Полатбек қызы. Әсем, микрофоныңызды қоссаңыз болады. Рұқсат беріп қойдым. Сәлеметсіз ба? Саламатсыз ба? Сізге сұрақ қоямын. Мына есеп түсіндіңіз ғой? Иә, yeah, yeah, түсіндім. Жақсы. Бізде 150 дана компит бар. 125-150 дана компит бар. Асан олардың, немесе өзіңіз, Әсем, 55%-ын інісіне берді. 55%-ын. Өзінде қанша қалды? Қалай есептейміз? Айтып жіберіңіз, мен есептеп отырамын сіздің орныңызға. Бірінші, 150-дің 55%-ын тауып алуымыз керек. Қалай табамыз? Сонда 0.100-ден 55-ті көбейтеміз 150-ге. 0.100-ден 55-ті. Дұрыс, олай істесек те болады. 150-ге көбейтеміз. Қазір калькуляторда ашайын. Сіздерде ОБТ-та калькулятор керек. 82.5 болады. Иә, 82.5 болады екен. Енді не істейміз? Енді 150-ден 82.5 азайтамыз. Сонда қанша болады? 67.5. 67.5 шығады. Дұрыс, яғни 67.5 қалған компит болсын, басқа нәрсе болсын, солардың саны болады екен. Жақсы, Әсем, рахмет. Бұл есеп түсіндік деп ойлаймын. Осындай есептер келсе, қателеспейсіздер деп ойлаймыз енді. Өйткені біз бір есепке қанша уақыт жұмсап жатырмыз қазір? 5 минут уақыт жұмсап жатырмыз, чтобы барлығы түсінікті болу үшін. Ешқандай сұрақ қалмау үшін. Түсініп жатсыздар ма?
Sonuçtan da sabahta sonuna deyin, 40 min sabah bol, sonuna deyin körüngüzdür. Ekinci sürak. 99 adam konsertke baru üçün kezikte tur. Kassada her adam 2, ikinciden alsa, jetetindey, 2'den alsa, jetetindey bilet bar. 99 adam konsertke baru üçün kezikte tur. Kassada her adam 2'den alsa, jetetindey bilet bar. Bırak adamlar her kaysı 3'ten satıp aldı. Neşe adam biletsiz kalganı tabınız. Так, onda bulay istek birinci. 99 adamımız 2-2 biletten alsa, значит, barlığı bolıp 99'da 2'ye köbetemin. Bizde 180-198 bilet bar degen söz. Dürüst pa? 99'da 2'ye köbetsek 198 çıkat. Endi 3-3'ten satıp alsa, neşe adam biletsiz kalat? Biz nan ne istek? 198'de 3'ye bölümümüz kerek. Kalkulatorda aşayık. 198 bölüngen 3. Так, 198 bölüngen 3. O 66 bol deken. Sonda 66 198 adamga 3-3 biletten 66 gana adam alalad eken, kalgan 33 adam biletsiz kalıp ketedi eken, durus pa? Tüsünükte koy. Ütkeni basında kança et bizde? Basında 99 adam et. 66 adam bilet aldı, 33 adam bilet alalmay kalat. 2 bizde A bolt. Esep tüsünükte ma? Çatka jazıp koyunuzlar. 2 bizde A. Durus eken. 2 A. Есеп түсінікті болса, чатқа жазып қоямыз. Біз келесі сұраққа өте береміз. Үшінші, аэропортта ұшақтың келуін 880 жолаушы күтіп отыр. Олардың 35% ересек адамдар, қалғаны балалар. Осы мәліметтерді пайдалана отырып, төмендегі бағандарды салыстырыңыз. Балалар саны 880 жолаушының 35% ересек адам. Так, бұған кәдімгі пайыздың жаңалығы есептерінен естейміз. Пайдаланамыз. Қол көтересін бір оқушы, сол оқушыны сабаққа араластырып көрейік. Так, так, так. Әсем қол көтерді. Тағы да Әсемнен басқа бар ма? Ешқандай қорқудың қажеті жоқ оқушылар. Ешқандай қобалжудың да қажеті жоқ. Мен өзім көмектесемін. Аружан, микрофоныңыз қоссаңыз болады. Сізге рұқсат беріп қойдым. Аружан. Аха. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? 880 жолаушының 35% ересек адам екен. Ересек адамдарды қалай табамыз? 880-ді көбейтеміз 0.35-ке. Көбейтеміз 0.35-ке. Жақсы. Калькуляторды ашып мен қазір көбейтейін. Немесе сіз көбейтіп қойдыңыз ба уже? 880 көбейтеміз 0.35. 308 шығады екен. Бұл бізде қандай адамдар? Ересек адамдардың саны. Енді бізге балалар керек. 880-ден 308-ді азайтып тастаймын, сонда 572. 572. Yani балалар саны бізде 572 болды, А бағаны, В бағаны 600 болды. Қайсысын белгілеймін мына қатардан? Е варианты. Е, яғни В бізде В несі бағаны үлкен дегені Е болды екен, ә? 3 Е. Қазір көреміз тексеріп. 3 бізде Е. Дұрыс, жақсы. Аружан, рахмет, микрофоныңызды өшіре берсеңіз болады. Біз келесі есепке өте береміз. Үш адам қосылайын деп тұрған екен. Динара, Елдос, Шахнозы. Қосып жібердік. Барлығы болып бізде 24 адам болды. Жақсы. Есептеңіз. Факториалдарға байланысты есептер. Бірінші күні, екінші күні, үшінші күнгі есеп нелерде? Сабақтарда біз факториалдар туралы есептер көп шығарған едік. Қазір кім қол көтереді, соған не береміз. Факториалдарды кім жақсы шығара алатын еді бізде? Бізде Пакизат бар еді. Бізде факториалдарды жақсы шығаратын Нұрай бар еді. Севиште жақсы шығаратын ет. Қол көтерсеңіздерші. Қуаныш, жайшылық. Қуаныш, микрофоныңызды қоссаңыз болады. Факториалды қалай есептейміз? Мияқта, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? 5-тің факториалы, яғни 5 рет көбейтшіңіз. 1 көбейтілген, 2 көбейтілген, 3. 5-ке дейінгін азайтылған сандарды көбейтіп шығамыз. Хорошо, көбейту 5. Азайтамыз. 4 факториал дегеніміз? 4 факториал дегеніміз, онда 4 рет. Әр сандарды. Төртке дейін дейін. Төртке дейінгі сандарды әр. Бөлімінде? Және бөлімінде үшке дейін сандарды көбейтеміз. Үшке дейінгі сандарды көбейтеміз. Аха. Беске дейінгі сандарды көбейтсек, қанша болады? Бөліміндегі сандар қысқарады. Жоқ. Азайту болып тұр. Азайту болып тұр. Ол кезде қалай істейміз? Бұлай істесек те болады. Негізі мыналарды көбейтіп, қазір мен түсіндірейін. Мыналарды көбейтсеңіз, 2-ні 3-ке көбейтсек, 6, 6-ны 4-ке көбейтсек, 24, 24-ті 5-ке көбейтсек, 120 болады. Мынау 1, 2, 3, 4-іміз 24 болады. Диханбаева жазбаймыз, 24. Сосын 120-ні 24-ті азайтсақ, 96 болады. Төменде бізде 1, 2, 3 бар.
10 көбейтсек 6 болады. 96-ны 6-ға бөлсек қанша болады? 16 болады. Түбірасты 16-дан не шығады? Түбірасты 16-дан 4 шығады, иә? 4. Аха, жақсы дұрыс айтасыз. Мен енді мында бір жол бар. Мынаның бәрін көбейтіп жүреміз бе, аға деген көбейтілеріңіз келмесе, мыналардың барлығынан төбе жоғары жағы алымынан 1 2 3 көбейтіндісін жақша сыртына шығарамыз. 1 2 3-ті. Мына жерде 4 пен 5 қалады көбейтіндісі. Азайту. Мына жерде 4-тің өзі қалады. Өйткені 1 2 3 жақша сыртына шығып кетті. Дұрыс па? Астында 1 көбейту, 2 көбейту, 3 бар. Мына 1 2 3 пен мына 1 2 3-ті қысқартуға болады осындай кезде, көбейту болған кезде. Сонда жоғарыда не қалды? 4 4 жерде 5-іміз 20. Азайту 4. 20-дан 4-ті азайтсақ 16. Түбірасты 16. Бәрібір 4 шығып тұра береді. Негізінде екі жолда бір жақсы өзіңізге ыңғайлы жолын таңдайсыз. Жарай ма, Қуаныш? Түсінікті ғой, есеп. Есеп түсінікті ма? Қуаныш бізде шығып кетті ау деймін. Негізі есеп түсінікті болу керек. Өйткені мынаны көбейттім, мынаны көбейттім, бір-біріне азайттым, сосын 6-ға бөлдім. 6-ға да шықты, 1 2 3-ті бір-біріне көбейттік. Так, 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 чатты бір көріп қояйық. Түсінікті, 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 түсінікті. Хорошо, жақсы. 5-ші есепке өтеміз. Әлшер деп қойыпты, менің атым жазып қойыпты есепке. Так, так, так. Аға, мен бірді түсінбедім дейді. Түсіндіреміз кейінгілеу. Енді өтіп кеттік ол неден. Қазір әкімнің несін жауап тастайын. Жазбаңыздар өтініш сіздерден. Сандар қатарының медианасын табу керек. Медиананы кім жақсы табатын еді бізде? Медиананы кім табады? Медиананы әсем тағы да қол көтеріп тұр. Аружан, сөйлегендер сөйлемейсіздер. Өйткені басқаларға да орын берейік. Тағы да бар ма? Шахнауза, Жансерік екеуі қосыла алмай тұр. Нелерін басу керек еді олар. Так, Ақерке, Бағжан. Микрофоныңызды қосыңыз. Саламатсыз ба? Аха, медианы табуды білесіз қой. Сандар, медианы табу дегеніміз өсу ретімен және дәл ортасындағы санды аламыз. Басынан бастайық. Ең кішкентай сан. Ең кішкентай сан 12. 12. Келесі. 18. 18. 20. 20. Аха, сосын 24. 24. Басқаларымызды қарап отырайық. 24. 30. 30. 30. 37. 37. Сосын 44. 44. 54. 54. 60. 60. 71. 71. Болды ма? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Дұрыс, аха, енді не істейміз? 10 болды. Енді дәл ортасындағы санды аламыз. Егер де ортасында 2 сан болып қалса, 2-ін бір-біріне қосып, 2-ке бөлеміз. Ал бізде ортасындағы сан қайсы қазір? Бұл жерде ортасындағы сан қазір 4-теу. 30 бен 37. 30 бен 37 бізде дәл ортасында тұр. Өйткені мына жағында 4-теу қалады. Иә? Мына бөлігінде мына жағында 4-теу қалады. Аха, енді не істейміз? Ортасында 2 қалған кезде не істеу керек еді? 30 бен 37-ні қосып 2-ге бөлеміз. Так, 30 бен 37-ні қосамыз. Қосу 37, 67 болады екен. 2-ге бөлсек 33.5. 33.5 шығады екен. 33.5 бізде бір нұсқасында тұр. 5 Д. Тексеріп көрейік. 5 бізде Д. Дұрыс. Жарайсыз. Рахмет. Түсінікті ма есеп? Иә, түсінікті шығар. Микрофоныңызды өшіре берсеңіз болады. Біз жалғастырамыз. Так, так, так. Мына жерде чатқа бір көріп қояйық. Иә, дейді. Жақсы. Жаңадан қосылып жатқандар бізде жоқ. Келесі 6-шы есеп. Диаграммада Арман кәсіпорынның әр жылдағы шығарылған өнім мөлшері көрсетілген. 2017 жылы кәсіпорын соңғы 4 жылда шығарылған өнімнің арифметикалық ортасына тең болатындай өнім шығарғаны белгілі болса, 2017 жылы қанша шығарғанын табыңыз. Бізде 2013, 2014, 2015, 2016
Тағы да бір 2017 жылы бір не бар дейді мына жерде. Бұл дәреже дейді. Мыналардың арифметикалық ортасына тең дейді. Арифметикалық орта дегеніміз жиектерді қосып, жиектерге санына бөлу керек еді. Енді жиектерді біз қосып көрейік. Так. Жиектер. Бірінші 2013 жылы 500 000 дана нестеген өнім шығарған. 2014 жылы 400 000 дана қосып жатырмын барлығын. Не үшін екенін қазір қайта бір түсіндіремін. 2015 жылы 200 000 дана. 2016 жылы 100 000 дана. Барлығын қоссақ 1 миллион 200 000 болды екен. Енді оны қанша өт бізде 4 жыл, 4-ке бөлеміз. Так, 2017 жылы кәсіпорын соңғы 4 жылда, соңғы 4 жылда. Аха. Шығарған өнімдердің санын 4-ке бөле саламыз. Сонда қанша болады екен? 300 000 шығады екен. Сонда 2017 жылы жауап 300 000. С. 6 С. 6 С дұрыс. Жақсы. Маған осыны кім түсіндіріп береді? Мен түсіндірмей қояйын. Гаухар Амангелді. Микрофоныңызды қоссаңыз болады. Аға, сәлеметсіз бе? Келдім деп па? Жақсы. Гаухар, мынаны мен түсіндірдім. 300 000 шықты. Түсінбей қалған оқушыларға қалай түсіндіресіз? Бізде математикалық сауаттылықта арифметикалық орта деген ұғым ол осы графикте берілген жиілік мәндерін, қанша жиілік мәндер бар, соны қосамыз, жаңағы ағайдың қосқаны 500 000, 400 000, 200 000 және 100 000 дегендерді. Барлығын қосып, яғни бізде барлығы емес қой, осы соңғы 4 жылда жекелегендерін қосып, үсін қанша бар, яғни 4-теу бар ғой, соған бөлеміз. Арифметикалық орта. Сонда арифметикалық орта шығады, иә? Біз мына 500 000, 400 000 дегендерді қалай тауып жатсыз деді? Оны қалай табамыз? Графикте беріліп тұр ғой ол. Графикте 500 000, 600 000 да тұр ғой графикте. 300 000 да тұр графикте. Графикте 600 000 деген да тұр. Сәйкес келіп тұрған 2013 жылға бірінші бағандағы. 2013-тен былай перпендикуляр жүргіземіз деп айтасыз ғой, иә? Былай-былай жүргіземіз. Сол кезде сәйкестер өздеріне сәйкес мәндері шығады. Жақсы, Гаухар, рахмет, дұрыс түсіндірдіңіз. Түсінікті деп ойлаймын. Микрофоныңызды өшіре берсеңіз болады. Жетінші, мен, яғни Әлшер ағайларыңыз, ақшасына 150 теңге қосса, Ардақтың ақшасымен бірдей болады. Менің ақшама 150 теңге қосса, Ардақтың ақшасымен бірдей болады. Ал Ардақ ақшасын 2 еселесе, Әлшердің ақшасынан 3 есе артық болады. Ардақ пен Әлшердің ақшаларының қосындысын тап дейді. Так, мендегі ақша X болсын, маған 150 теңге қосылатын болса, Ардақтың ақшасына тең болу керек. Яғни ол тең болады неге? Ардаққа, аға. Ал Ардақ ақшасын 2 еселесе дейді. Яғни 2 ақса, яғни Ардақ ақшасын 2 еселесе десең, 2-ке көбейткені. Әлшердің ақшасынан 3 есе артық болады. Яғни менің ақшамды 3-ке көбейту керек деген сөз ғой. Мында ә бізде жүйе шықты. A-ның орнына X қосу 150-ді қойып есептесек болады. Бізге нені тап дейді, бірақ екеуінің қосындысын. Бізге A қосылған X-тің мәні қанша дейді, соны тап деп жатыр. Ал, енді не істейміз бұл кезде? A-ның орнына X қосу 150-ді қойып есептеп көреміз. 3 көбейту X тең 2 көбейту. Мына жердегі A-ның орнына X қосу 150-ді қоямын. X қосу 150. Сөйтіп нені таба аламын? X таба аламын. Так, сонда 3x тең 2x қосылған 300. X 2x мен минус өтеді. Сонда 3x азайту 2x тең 300. Так, x тең 3-тен 2 нәрсе x қалады ғой. X тең 300. Яғни менде басында қанша теңге болған? 300 теңге болған. Ардақта қанша теңге болған? 300-ге 150-ді қосып берсек, Ардақта 450 теңге болған. Енді тексеріп көрейік. Басында менде 300 теңге, 150 теңге қоссам, Ардақтың ақшасы тең болады. Дұрыс, тең болады. Аха. Ардақтың ақшасын 2 еселесе дейді. Яғни 450-ді 2 еселесе қанша болады? 900 болады, иә? 2 еселесе, Әлшердің ақшасын 3 еселеу керек. Яғни 300-ді 3-ке көбейтсек те 900 шығып тұр. Сондықтан да 300 мен 450 бізге нені тап деген еді басында? A қосу X тап деген, яғни 300-ге 450-ді қосамын, 750 болады. 7 бізде не болды? A болды, иә? 7 бізде A. Вот 7 A болып тұр. Жақсы. Есеп түсінікті деп ойлаймын. Келесі есепке өте береміз. Өткені 40 минут уақыт берілген бізге. Қазір жартысы кетті сабағымыздың.
Тағы да бір жеті есепті шығарып тастауымыз керек. Так-так, есеп түсінікті ма? Чатқа жазып қоямыз. Аяжан суретке қарап, менің қыздарым да әпке сіңілерім жоқ. Менің қыздарым да... Аяжан суретке қарап, менің қыздарым да әпке сіңілерім жоқ. Бірақ суреттегі адамның анасы менің анамның қызы деді. Суретте кім бейнеленген? Менің қыздарым да, әпке сіңілерім де жоқ. Негізі солай айтылу керек шығар. Менің қыздарым да әпке сіңілерім, мына жерде де деген сөз болу керек қой. Мына жерде де. Менің қыздарым да әпке сіңілерім де жоқ. Бірақ суреттегі адамның анасы менің анамның қызы. Суреттегі адамның анасы Мысалға суреттегі адам ұлы болсын делік. Иә? Аяжанның ұлы болсын делік. Менің қыздарым да әпке сіңілерім де жоқ. Суреттегі адам ұлы болсын. Суреттегі адамның анасы өзі болады. Менің анамның қызы. Дұрыс? Дұрыс айтты, иә, негізі? Сонда жауабы не болады? Бізде жауап бізде А болады. Өйткені мына өзінің ұлын көріп тұр. Мына жерде суретте, иә, мына жерде өзінің ұлы тұр. Мысалға, ұлы тұр деп ойлайық. Аяжан келеді, мынаның анасы дейді. Яғни өзін айтып жатыр ғой. Менің анамның қызы дейді. Яғни өзінің анасының қызы болады да сонда. Өзі шығады қайтадан. Мысалы қызы деп ойлайық. Егер бұна суреттегі адам қыз болатын болса, негіз ұл болады жауап 8А. Көре салайық тексеріп. 8 бізде А. Иә, дұрыс. Қызы болсын делік. Сурет тұр. Суретте қыз тұр. Бір қыз тұр. Бірақ менің қыздарым да жоқ деп қойды. Сондықтан қыз емес. Менің әпке сіңілерім де жоқ дейді. Өзі болсын делік тағы да. Өзі тұрсын делік. Айнада, айна деппін ғой, неде, суретте. Суреттегі адамның анасы, яғни өзінің мамасын айтып тұр. Менің анамның қызы дейді. Ондай болу мүмкін емес қой, өзінің анасы мен өзінің анасының қызы бір адам болу мүмкін емес. Сондықтан да өзі болмайды. Сөйтіп біз шеттен шығарып тастаймыз ғой оларды. Анасы болсын делік. Суреттегі адамның анасы, яғни әжесі, менің анамның қызы дейді. Өзінің анасы әжесінің қызы болмайды ғой, иә? Өйткені әжесінің қызы өзінің анасы болып тұр. Түсінбейсіздер ғой, мен айтып жатқаныма. Сондықтан да бұл да логикаға сәйкес келмейді. Немересі болсын. Менің қыздарым да әпке сіңілерімде жоқ. Немересі болсын. Суреттегі адамның анасы. Яғни келін болады. Менің анамның қызы дейді. Өзінің анасының қызы келіні болуы мүмкін емес. Өйткені оның әпке сіңілері жоқ еді. Түсінікті ма? В общем, ана анекдоттағыдай болдым деп тұр ғой. Сонда тек қана 8 дұрыс жауап болды екен. Түсінікті шығар деп ойлаймын енді, иә. Аха, деді, түсінікті деді. Все, хорошо. Өзі болмайды. Ұлы болады. 9-ші берілген тізбектегі заңдылықты анықтап, сұрақ белгісінің орнындағы санды табыңыз. 1, 3, 11, 15, 101 дейді. Бірінен кетіп қапты, ойға, иә. Не болады екен? 1 3 11 все түсіндім. Мына жерде 1-дің квадратына 2 қосқан 3 болған. 3-дің квадратына 2 қосқан 11 болған. 11-дің квадратына 2 қосса, 11-дің квадраты 121, 2 қоссақ 123 болады. Сонда жауап Д болады. 123-тің квадратын көрейік қазір тексеріп. 123-тің квадратына 2 қосқан кезде мына сан шығу керек. 123-тің 123-ке көбейтемін, қосамын 2-ні. 1510, 15111 шығып тұр. Түсінікті ма? Мына санның квадратын алып 2 қосқан, квадратын алып 2 қосқан, квадратын алып 2 қосса 123 болады екен. 9 бізде Д. Тексеріп көрейік. 9 бізде Д болады екен. Түсінікті ма есеп? Сұрақтар бар ма? Осы есеп бойынша. Чатқа бір қарап қояйық. 21 адам тамашалап жатқан екен. Есеп түсінікті. Гауһар түсіндім дейді. Иә, түсінікті деді Ақерке. Жақсы, қол көтеріп жатқандар. Ақерке Бақжан. Ақерке Бақжан. Микрофоныңызды қосыңыз. Қандай сұрағыңыз бар? Есеп түсінікті ма? Микрофонды өшіріп тастады ғой. Мейлі, келесі
10-чы есепке өтеміз. 3 таңбалсан 4-ке аяқталады. Егер осы санның соңғы цифрының санын басына ауыстырса, онда пайда болған сан алғашқы саннан 180-ге кем болады. Бастапқы санды табыңыз деді. Так, кім есептеді осы есепті? Қол көтерсінші. Осы есепті түсіндіріп беремін дейтіндер бар ма? Қол көтерсінші. Так, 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 так. Жоқ па? 3 таңбалсан 4-ке аяқталады. Егер осы санның соңғы цифрын алдын ауыстырсақ, 180-ге кем сан шығады. Нұрсұлтан. Микрофоныңыз қоссаңыз болады. Саламатсыз ба, Нұрсұлтан? Жетісай қалай? Жақсы. Жақсы. Қалай есептейміз? Ағайын амай ғой. Санды былай тұрса, ең соңғы сан 4-ке тең дейді да. А керже сан тұратын болса, керже сан тұрғанда бастапқы саннан екінші сан 180-ге кем дейді. Мхм. Яғни бұл жерде 384. Мысалға қалай жауаппен табуға болады, иә бұны? Иә. Мысалға 464 ойлайық. 464. Бұнына 4-ті алдына қарай қойсам 446 болады. Иә. Егер осы санның соңғы цифрын санның басына алса, онда пайда болған сан алғашқы саннан 180-ге кем. 464-тен 446-ны азайтсақ 180 шыға ма? Жоқ. Шықпайды. Сондықтан бұл жауап болмайды бізде. Дұрыс па? Иә. Аха, келесі. 384-ті көрейік. 384. 480, 430. Тағы да 180 шықпайды. Өйткені минустан шығып қалады. Өйткені мынан қалай істегенім түсініп тұрсыз ғой. 4-ті былай алдына қарай өткіздім. Сонда 438 шықты. Бұл да жауап болмайды сонда бізде. Так. Келесі 644. 464. Оо, вообще басқа сан шықпайды. Басқа сан шықпайды. Қанша қандай сан шығады? Бізге не керек? 180. 180. 180 шығады. 180 шыға ма? Көре салайық калькуляторды салып. 644 азайту 464. 180 шығады екен. Сонда жауабы? 180. С жауабы болды екен. Түсінікті ма, Нұрсұлтан? Иә. Жақсы, оңай есеп екен, жауаппен табуға болады екен. Жақсы, 10 бізде С болды. Қазір көрейік, 10 бізде С. Дұрыс. 10 есеп шығарып тастадық. Бізде әлі 13 минутымыз бар. Так, келесі есепке не істейміз? Өтеміз. Мен ашылма жатырмын да, түсінікті. Қалай ашылады? Толғанай дейді. Толғанай қазір. Қазір толғанай бізде микрофонын қосылмай жатыр ма не? Жоқ, қосылып тұр ғой. Все, Толғанай, сіздің дауысыңыз, менің дауысым сіз естіп тұрсыз. Тек қана бұл жерде Жасынек пен Аружан ғана есте алмай жатыр. Жансерік пен Аружанға кейін түсіндіре береміз. Келесі 11-ші есеп. Так, таблицада айналайын сүт фабрикасының 5 күндегі сүт өндіру көлемі көрсетілген. Осы уақыт аралығында өндірілген сүт мөлшерінің модасын табыңыз. Кім қол көтереді, соған микрофонды қосамыз. Микрофонды береміз тізгінін. 10 минутымыз қалды, жылдамдатыңыздар. Так, iPhone бізде. Мадияр болу керек, а жоқ. Екінші iPhone екен. Микрофоныңыз қоссаңыз болады. Модан қалай табамыз? Саламатсыз. Модан қалай табамыз? Мода деген не? Мода дегеніміз сандардың ішіндегі ең көп кездескен сан. Мхм. Ең көп қайсымызда кездескен екен? Қандай сандар бар бірінші айтыңызшы? Қандай сандар бар бірінші? 35. 30. 25. Жоқ, жоқ, жоқ. Бізде қандай сандар бар? 30 бар бірінші. Сосын 20 бар. 25 бар. 20 екен ғой. 30. 20. 21. 22 рет кездескен. 20 және 15. Ең көп қайталанған бізде 20 болып тұр, иә, 2 рет. Иә. Аха, жақсы, рахмет. Сізге, сіз есіміңізді өзгертіп қойсаңыз, үстіне бір рет бассаңыз переименовать деген сөз шығады. Сосын есіміңізді жазып қойыңыз. Енді адамға iPhone деп айтқан бір түрлі не алады екен. Жақсы, дұрыс істедіңіз. 20С. 11 бізде С болды. Так, 11 бізде С.
Дұрыс. Келесі 12-ші есеп. Так-так, 12-ші белген сібектегі заңдылықты анықтап, сұрақ белгісімен ондағы санды тап деді. 1, 8, 9, 64. Так, не болған? 7 қосқан, 1 қосқан болмайды. 9-а көбейткен болмайды. Квадратын алған. Мына жерде 8-дің квадратын 64, 9-дың квадраты 81 деп ені белгілесем, қызық болмай қалайын деп тұр. Өйткені бір қайда кетіп қалды дейді ғой ол кезде. Қалай табады екенбіз? 1, 8, 9, 64. Так. 7 қосқан, 2 қосқан, сосын 51 нәрсе қосып кеткен екен де. Нұржан Бекболат бізде қол көтеріп тұрған еді. Нұржан Бекболат. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Айта беріңіз, қалай есептейміз? Мұнда бірдің квадраты, екінің кубы. Аха. Кезек-кезек квадрат, куб, квадрат, куб, солай сияқты. Так, бірдің квадраты, екінің кубы, үштің квадраты, төрттің кубы. Төрттің кубы 64 болмайды ғой, әлде 64 бола ма? 16. 64 болады, ағай. Иә, 64 болады, кешірім өтінем. 5-тің квадраты. 5-тің квадраты. Сонда 25. Жарайсыз. Солай ма? Молодцы. 12-сі. 12-сі. Дұрыс есептедіңіз. Менің миым жетпейтін еді мына нәрсеге. Жақсы есептедіңіз. Келесі 13-ші есепке өтеміз. Тұрмыстық техника дүкенінде теледидардың бағасы жаңа жылдық жеңілдікпен 15%-ке төмендеп 127.500 теңге болды. Оның алғашқы бағасын табыңыз дейді. 15%-ға төмендеген кезде мынандай болған. Яғни бір сан бар, сол санның 15%-ы төмендеткен кезде қалай болады? Так, Нұрсұлтанды қосып жіберейік осы жерде. Нұрсұлтан. Ой, пропорциямен шығады ғой. Қалай есептейміз? 15%-ы 15%-ы 127.500 теңге. Аха. 100%-ы x деп аламыз. 100%-ын белгісіз x деп аламыз. X-ті табу үшін 127.500 көбейтілген 100. Аха. 15. Жарайсыз. Қазір яғни квадратын есептегенде 150.000 болады. 150.000 болады. Есептеп қойдым мен айтқан. Есептеп қойдым ба уже? 15. 150.000 болады. Қандай шығып қалды ғой менде? Теңге болса. Мынандай шығып қалу керек еді ғой. Мына жерде қателесіп қой біз. Ей, 15%-ға төмендеткен дегенді. Иә, 15%-ға төмендесе, значит, біз бұны 15% емес. Иә. Бұны қанша пайыз дейміз? 85%. 85% табу керек. Иә, 85%. 85%-ымыз мына нәрсеге тең. 100-іміз x, сонда 85. Иә, 15%-ға 85 болады. Жарайсыз, қазір қайтадан калькуляторды тексеріп көрейік. 127.500 көбейту 100. Бөлінге 85. 150.000 шығады екен. Оқушылар, біз жауаппен тапқан жоқпыз. Біз мына жерде өзіміз негізінде мынаның 15%-ын төмендеткен кезде 85 деп алуымыз керек еді. Ал кейбір оқушылар жауаппен шықпағаннан кейін ағайлар қайтадан есептеп жатыр деп ойламасын деп жатырмын осыдан. Сонымен бізде 4 минуттай уақыт бар. Бір екі есеп шығарып тастайтын шығармыз. Так. Он қаншаға келдік? 14-ке келдік па? 14-пен 15 шығаруға болады екен көрейік қазір. Салат әзірлеуге керекті қоспалардың пайыздық мөлшерлері сызбамен берілген. Дүкендегі қияғының 1 кг бағасы 400 теңге, сәбіздің 1 кг бағасы 300 теңге. Егер салатқа қосылатын қызанақ салмағы 6 кг екендігі белгілі болса, онда салатқа қосуға керекті қияр мен сәбіздің дүкеннен сатып алуға қанша теңге керектігін табыңыз депті. Так, дүкенде қиярдың бір бағы, 1 кг бағасы қияр 400 теңге. Яғни біздің 20%-ымыз не екен? 400 теңге екен. 1 кг бағасы 300 теңге, сәбіздің 1 кг бағасы. Сәбізіміз 16% деген. 16%-ымыз 300 теңге.
Егер салатқа қосылатын қызғанақ салмағы, қызғанақ салмағы 6 килограмм екендігі белгілі болса, онда салатқа қияр мен сәбізін дүкеннен сатып алуға қанша теңге керек? Все, түсінікті. Былай істептейді екенбіз бұны. Біздің 6 килограммымыз 24% береді. 6 килограммымыз 24% береді. Яғни, әр бір килограмм, әр бір 1 килограммымыз 4% береді деген сөз. Дұрыс па? Әр бір 1 килограммымыз 4% береді. Қияр 4% 1 килограмм болса, 24-ке бөлсем, қиярдан 5 килограмм аламын деген сөз. Yeah? 4%-дан 5 килограмм бар. Сәбізден қанша килограмм аламын? 4 килограмм аламын. Өйткені 4-ті 4-ке көбейткен кезде ғана 16 шығады. Ал енді қиярды 5-ті 400-ге көбейтеміз 2000 болады. 2000. 4-ті 300-ге көбейтем 1200 болады. 2000-ға 1200-ді қоссам 3200 шығады екен. Бұны YouTube-тан қайтадан бір көресіздер қалай тапқандығымды. Сол кезде түсінікті болады. Қайта-қайта көрсеңіздер негізі түсінікті болады. Біздің уақытымыз 2 минут қалды. Д болды 14. 14 Д. Дұрыс, 15-ші есепті шығарып жіберейік. Сонымен уақытымызды өз тәмімдалады. Тік төртбұрыштың қанша пайызы боялғанын табу керек. Так. Тік төртбұрыштың мынау 50% болсын, иә? Мына мына жерге қоятын болсақ, мына бөлікті мына жерге түсіретін болсақ, 50%-ның жартысы қанша болады? А жоқ, 50 емес, мына 25%. Мынау 25%, өйткені жартысының жартысы. Ал мынау жартысының жартысының жартысы, яғни 25-тің де жартысы мына жерге қоятын болсақ, 25-тің жартысы шығады, ол 12.5. 25%-ға 12.5% қосатын болсақ, 37.5 шығады. Сонда бір не болды бізде? А, 15 бізде А болды. 15 А болады. Өз барлығы, иә, А болды. Так. 1,5 минут уақытымыз бар. 16-ны шығара аламыз екенбіз бе? Шығара алмаймыз екенбіз бе? Көрейік. Так. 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 Так, жоғарыға. Шеңберде бойында 5 нүкте берілген. Осы нүктелердің қарқылы неше вектор жүргізуге болады? Так. Шеңбер берілген 5 нүкте. 5 болса, 5 көбейту 4 бөлінген 2 деп аласыздар. Формуланда n n минус 1 бөлінген 2. Так, нүкте неше вектор жүргізуге болады? А, бұл кесінді ғой айтпақшы. Вектор дегеніміз 2-ге көбейтеміз қайтадан. Векторда не болмайды? Сонда жауап 20 болып тұру керек. 16 v. Егер 16 e болмаса, 16 бізде v. Дұрыс. 16 v болады. Өйткені вектор дегеніміз мынандай ғой. 2 нүкте берілсе, сіз векторды былай құрастырсаңыз да болады. Немесе былай құрастырсаңыз да болады. Түсінікті ғой. Егер де кесінді десе, 5-ті 4-ке көбейтіп 2-ге бөле саласыздар. Ал вектор дейтін болса, 2-ге бөлмейсіздер. 5-ті 4-ке көбейтіп саласыздар, все. Мынау енді n мен 1-ді көбейтесіздер. 16 есеп шығардық. Барлығы түсінікті болды деп ойлаймын. Қош сау болыңыздар. Егер келесі сабақта мен өзім WhatsApp группада айтып отыратын боламын, қашан болатындығын. Сабақтар қазір енді сессия кезі. Менде сабақтарым көп. Сондықтан бағыттарыңызға рахмет. YouTube-тан көресіздер, тамашалайсыздар. Қош, сау болыңыздар. Айтпақшы, класстастарыңызбен мына чатты, WhatsApp-тың чаттарын бөлісіп